Ассалаумағалейкум ағайын. Наурыз мерекесі құтты болсын. Міне Сержан қандай қараш тамаша. Көктем келді, шуақ келді, мереке келді, мен келдім. Ең бастысы біздің қадірлі көрермендеріміз келіп отыр. Қандай тамаша көктем күні Наурыз мерекесі келіп, қандай көңіліміз көтеріп жақсы болып қалды. Қарашы мысалға, жарас келіп отыр. Сонау көктемі кеш баратын Көкшетаудан арнайы жарас келіп отыр. Көктем бармаған екен, өзі көктемге келіп отыр. Жарас келді. Бүгін ән мен әншін жарас ашып берем деп отыр. Жарас бауырым, келші. Ән мен әншіні өзің бастап бер. Көкшетаудан кел. Жарасшы бая көктем. Жарас қой? Бады өзімізбен бірге оқығанды, я, мерекеңізбен Көкшетаудан келіп отыр. Жарас, қандай тамаша, көктем келді, шуақ келді дегенде. Мен сөйлесем бола ма? Сен әлі сөйлеген жоқсың ба не? Жоқ. Неге? Өй, шыға сал көктемді өзің алып бүгінде қырқ бітірсен ғой мында. Мен елмен жұртпен әлі амандасқан жоқ сенсен. А, жоқ, ана көктем келген екен қуаныштан, ана шуақ келді, көктем келді деп соны. Халықпен жүрмін амандасайық. Дұрыс па? Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Арма қадірлі әнсүйер қауым. Ұлыс оң болсын. Ақ мол болсын. Қайда барсақ жол болсын. Ән мен әншіге қош келдіңіздер. Ал бірі жаңа қосыңыз. Бір осылай басталады, басталу керек еді. Ренжімеңіз. Мұндай кезде жалпы негізі
Наурызда реніш өкпен аздың бәрін сол ескі жылда қалдыру керек. Ағайының арасында реніш болмау керек. Сондықтан ағайындар реніш болмасын. Онда осы Наурыздың құрметіне бір жақсы ән тыңдайық. Құрманай Бақтиярқызының сөзіне жазылған Данияр Шенгелбаевтың әні «Анама ұқсаған қыз» дейді. Сахнада ағайындылар тобы. Дарағыз, дарағыз, таусылып барамыз, жол серіп болайық, сіз қайда барасыз. Дарағыз, дарағыз, жауланды санамыз, дәл сенде өзіліп, қыз болған анамыз. Мен бір күн бойдақты шақпан өмір мәңгілікке қоштасатын білмейді ғой. Соған маңдайларына жазылған бір қара қыз бар. Көңілі күйлеріңіз қалай? Наурыз құтты болсын ағайын! Сен жүреді көктемде астан кестен. Ақ атанның бұйдасы арқан кескен. Ұлы күні ұлыстың бас қосқанда өлеңіңді айт құрыпжан қатар өскен. Сәулем, сәулем, сәулемсің, басымдағы дәуренсің, жақсы. Тоқта, тоқта. Біз ана той бастар айт деген жоқпын ғой? Өлең айт десе, бір ән десе, бір той бастарды айтып, әбден шапан киіп үйреніп қаласыңдар. Наурыз айтсайық деп отырмын, наурыз айтсайық сен. Жоқ, мен айтысқа жоқпын ғой. Неге барсың өзің? Сен бағана айтсаң, мен өлең оқимын, сен ары қарай бір әнмен жалғастыр дедің. Жарайды, келесі әнді хабарлаңызшы. Жоқ, әнді айтатын кісілер айтсын. Айтсын. Қазір Оспанхан Әубәкіровтың сөзіне жазылған Әсет Бейсеуовтың әні «Ағаларым». Бұл әнді шырқайтын осы әннің ең алғашқы орындаушысы Қазақстанның еңбек сіңірген артисі Сұлушаш Нұрмағамбетова. Сұлушаш Нұрмағамбетова.
Берекеңіз құтты болсын. Енді мына ән мен әншіде өз шақырған екен мына Гүл. Ой, рахмет, алтын. Мына ақ жаулығын желбіреп жүре берсін деп өткенде Дубайға барғанда арнайы алып келдім. Рахмет. Арнайы маған ба? Маған алып келдің ба? Әрине. Ой, рахмет. Өмір бойы енді ескерткішке жауап жүретін болдым. Жауап жүріңіз. Рахмет. Аман есен жүре беріңіз. Мерекеңіз құтты болсын. Рахмет, жаным, рахмет. Мерекеңіз құтты болсын. Мереке құтты болсын. Мына Сержан өзі мынау ағымыздан жарылатын мереке ғой. Бар жақсы тәтті тағамның бәрін дастарханға саламыз. Мына әр халық мақтанып жатыр дейді. Біздер осы Наурыз күткенде жаңағы ұйғырған айдарымыз мақтанып жатыр дейді. Мантының ішіне ет те саламыз, жусай да саламыз депті. Содан кейін ана татар ағайындар айтып жатыр дейді. Біздердің қамырды аштамыз, нанды аштамыз, ішіне ет салып бәліш пісіреміз деп. Сол қазақың айтып қарап отырмай. Бізде жоқтан бар жасаймыз ғой біз депті. Қой. Біздер шөп те салмаймыз, ет те салмаймыз. Қамырды аштамыз да арасына ауаны айда жібереміз де бауырсақ жасап жібере береміз деп айтады дейді. Құдайға шүкір ең бастысы ол шын ықыластан ниеттен шықса. Ең дәмді ас біздің бауырсақ. Иә. Кез келген қаймаққа да батырып жей бересің мысалға. Керемет қой. Қаймақсыз да жей бересің. Қаймақсыз да жей бересің. Болмаса қаймақты бауырсаққа батырып жей бересің. 90-шы жылдар білесің ба? Студенттер асханасында сорпа деген болушы еді. Жұмыртқаның жартысын қайнап жартысын кесетті, мынандай төрт бауырсақты лақтырып жіберді, сорпа қыла беретін. Міне одан да жегеміз. Наурыз құтты болсын. Мынау келесі әннің аты «Жеңемін» деп аталады екен. Ау? Мына келесі әннің аты «Жеңемін» деп аталады екен. Бізге біздің концертке Головкин келді ма не? Жеңді ғой кеше. Жоқ, әннің атын айтып отырмын. Жоқ, жоқ, осы келген жоқ. Онда бұл «Жеңемін» деген әнді жазған кісі, әнді айтатын кісі не бокстан, не қазақша күрестен чемпион болды ғой. Әннің аты «Жеңемін». Тыңдап көрейік алдымен. Сосын саралап көреміз. Сахнада Ақбота Керімбекова. Good.
Мерекелеріңіз құтты болсын. Жанатбек, алдымен осы бүгінгі кешімізді өткізуге қолдау көрсеткен Алматы қаласы әкімдігіне алғысымызды білдіреміз. Сержан. Тамаша кеш сыйлап отырсыз. Аха. Жа, мантыдан шығып отыр енді. Аха. Тағы не бұйырып отырсың? Көрген, жақсы көрген, жаман жеген айтатын болмасын, бірақ енді біздің ауылда бір жеңешем бар да, манты түйіп сатады өзі. Арамынауды мойындай бермейді одан кейін. Сөйтіп мант сатып отырған, сол күн сүбет өшіп қалған ауылда. Сон бір жігіт келгенде бір порция мантынаған, бір порцияның ішінде бесеу болады. Сон алып барып, жаймен шайын алып жеп отса, ішінен шүбірек шығыпты да. Қой? Иә. Содан кейін жаңағы жеңешеме келмей ме? Әпке, сіз маған қандай мант саттыңыз? Маның ішінде шүбірек жүр ғой депті. Қанша мант алдың депті? Бесеу деп. Қаншадан алдың депті? 33 теңгеден санап бердіңіз ғой бір мантын депті. Иә депті, айналайын енді 33 ақ теңге өзі бір үштігі. Аха. Соның ішіне шүберек салып бармегенде мен саған кілем салып беремін бе деп айтады дейді. Мойындамайды ана кісі. Жеңге ма? Иә. Бірақ ол қалай түсіп кетті ол шүберек? Енді түнімен енді етін пиязын турап жатқанда анау сүбеде шыққан екенін тоқтатпай турай берген ғой. Сөйтіп ойлаған ғой шандыр кездесіп қалды деп шүберекті ішіне өткізген ғой. Бірақ өткенде айтады маған қайным келсеші осы наурызда келіп манты жеп кетті деді. Содан кейін ана мантыдан кейін өзімді айттым келесі наурызда барамын деп жеңешем көңілін аулап кетіп қалдым. Ісіне береке берсін. Нақты ол жерде. Наурыз құтты болсын. Енді Жанатбек, негізінде наурызда селт еткізер дейтін жақсы сыйлық бар. Селт еткізерді әр жігіт өзінің сүйіктісіне әртүрлі сыйлықтар ұсынады айталық. Ал қазір біздің кешіміздің селт еткізер әнін сыйлайтын бауырымыз келіп отыр. Әли Аңкарбектің сөзіне жазылған Қарақалпағын дейді. Қарагөз. Қарагөз. Сахнада Серікбол Сайлаубек. Сағала,
Серікбол жа мереке құтты болсын. Мерекең мен, Серікбол. Мынау тағы не білдірейін дұрыс? Мынау аттар да шаршамайды, мен де талмайтын болмайды. Алдағы атың өзі шөп жеген ат па? Диетадағы аттар бұның бәрі. Ана дальниңді қосты қуасын. Сен ана не жылдамдығыңды білем, өтіп кетіп жүр ме ана жақ, талғар жаққа бір жаққа? Бірақ свет бар жерде жүгірсеңіз. А? Жарық жүгірсеңіз. Сен сәл қараңғы жерге қойып кететін әдетің бар қой. Оркестр ямы көрсе түсіп кете беретін әдеті бар болды сонымен. Сөмесе бастаймыз ба? Мен бастам ба. Ал ендеше бұлар бір ойыңыз дайын деп тұрған қозы қошеметті көрейік. Жанат пен Серікбол бауырымыз қазір қазақты қызығуын жасамақ. Ал кеттік. Айттым ғой, бұл бірдеңе бүлдірмесі серік болу бола ма? Е, Жанатбек. Күзде соямыз деп отырған соғым ба? Жо, тұра бер, тұра бер, тұра берші. Басым жұлып алды. Серік бол, қорықпай, мынандай қызды қуып жүргенсің де жүрек бар екен. Ойбай, жүрегің жарық болды, мынау қуық болады. Қашсаң не боласың мынадан? Мына не екен, бірақ бетіне тура қалсаң басып кетейін деп. Мына аттарды барып қораға қама, байла. Мынаны келінге. Бүгінгі ән мен әншіден орамалдар сол қайырлы кісілерге келіндерге жағысады. Серікбол Сайлаубек. Жоқ, өзі сонымен кім жеңді бұл қызыңды? Ат жеңді. Ат жеңді ма? Иә. Дұрыс болды, айтып тоқтайтын дүрлерім жоқ. Ойбай. Наурыздың ең кереметі, Жанатбек. Қыстан қалған соғымның еті, қазысы, жал жаясы, бір сөзбен айтқанда жылы жұмсағының бәрі қазанға түседі. Соны айтамын да. Аузы аққа тиіп, көл көсір дастархан, аста төк мол, ас дегендей. Тіпті есіктің алдында жатқан алып соққа дейін бір жырғақ болады ғой. Иттерге дейін дейсің ба? Иә, иттерге дейін. Сол өткенде мен мына құстың да, аңның да тілін біле беремін ғой, сөйлесе беремін ғой. Қой енді. Өткенде кетіп бара жатсам алып соқ, ақ төс төбе түшеу жатыр да. Сол маған қарап бүйтеді. Оу деп қояды. Қалай істегенің ғой? Иә дедім, сол адамдар қызыға дейді маған, ә десем. Дәуді сүйектерді алдымызға лақтырып жібересіңдер де, біз осылар сүйек жақсы көреді, сүйек жақсы көреді деп сүйек лақтырасыңдар, негізі біз ет жақсы көреміз ғой деді ғой. Алып соғайтын ба? Алып соғайтады. Жылы жұмсақты олар да жақсы көреді, көрдің бе? Біз етін жейміз де сүйегін лақтырып жібереміз, қараңызшы. Дәл солай айтты? Дәл солай айтты ғой. Мен бірден оған қоямын ғой. Сол кейін мен айттым, сен қолдың майын жемейсің бе десем, жоқ енді қойдың құйрығы болса қолдың майын нанға жағып жібереміз деп қойды, әне көрдің ба? Біз де сүйекпен алдап жүретінбіз итті. Рахмет. Міне. Ит басына іркіп төгілген дейді ғой. Сондай берекелі, мерекелі күндеріміз, заманымыз мол болсын. Тоқшылық болсын ағайындар, наурыз құтты болсын. Келесі тыңдайтын әндеріңіз Қуат Қылышбектің сөзіне жазылған Ильяс Әбдіразақтың әні «Махаббатым». Ән мен әншідегі жаңа есім Әнел Мұсабекова. Махаббатым,
Мына Сержан айтамда бұл әннің құдіретін айтсаңызшы деймін да. Әрине. Ән деген тамаша ғой. Әрине, ұйықтап жатқан жүректі ән оятар деп Абай атаң тегін айтпаған. Жоқ, енді Абай атамыз енді тамаша айтқан ғой, бірақ мына тағы да бір оқиға есіме түсіп тұр да. Біздің ауылда бір ағамыз бар да, өте әнді тамаша айтады. Өзі сондай соғым денелі, ақ көңіл, адамның көңілін қалдырмайды. Түнгі сағат 3-те ме, 3-жарымда телефон шалып, көтерсе класстасы. Бұл кісінің ән айтатынын жақсы біледі ғой, әнді айтады да бұл кісі. Ойлармын мен жаным жалғыз жатқанда деген ән бар ма? Соны айтады, ана класстасы қоймайды, соны айтып берші дейді ғой. Телефон шалып, ана айтады, түнгі сағат 3:30-да жынсың ба? Бала-шағамен жатырмын, немерелер ұйықтап, қалай айтқан? Айтып бер, айтпаса үйіңе барамын дейді ғой. Ойбай. Қызы баған. Үйге келсе ет салу керек, шай жасау керек дегендей, қойшы ертең айтып берсін. Жоқ, айтып бересің дейді. Содан кейін ұят болмасын деп жаймен шығады да. Құтылайын дейді ғой. Құтылайын дейді да, ваннаға кіреді да, телефонын алады да. Ойлармын мен жаным жалғыз жатқанда. Өз даусы өзін ұнақ қалады, ана иха кетеді ғой. Ваннаның ішінде, түннің ішінде. Сөйтіп көз жұмып алып айтсам мен соңына дейін айтып берейін деп. Ойлармын мен жаным жалғыз жатқанда деп көзін ашып қалса алдында әйел тұр дейді. Масқара. Сонда дай не істеп тұрсың? Не ойлады екен? Мен не істеп тұрсың дейді. Өлең айтып тұрмын дейді. Ойлашы түнгі сағат 3:30-да ана ваннада адам қандай киіммен тұрады? Тағы ән айтып тұр. Иә, ән айтып тұр. Әннің сиқы анау. Әннің сиқы ойлармын мен жаным жалғыз жатқанда дейді. Қарашы. Масқара. Кімге ән айтып отырсың дейді? Ой, мына класстасым Сапар дегенге айтып беріп отырмын ғой дейді. Кім ол әкел дейді. Ар жақтан алуды міне сенбесең тыңдап көр дейді. Тұрып мұны алса, ар жақта ешкім үндемейді. Сөйтсе мынау рахаттан көз жұмып ән айтып отқанда анау ұйықтап кеткен ғой. Содан кейін жеңгей бас салады ғой. Менен тығылып, бала шағадан тығылып, ваннаға кіріп алып, кімге өлең айтып жатсың? Ой, мынау Сапар ғой жазылып тұр десе, білем. Сапар деп Сапар күлді ма, Сапашты ма сөйтіп жазып қойғансың ғой. Ан жақта үн жоқ. Сөйтіп ойбай таңғы сағат 4-ке дейін қайбай болып зорға түсіндіріп отырған ана. Ертесіне қалай болды? Ертесіне үйіне шақырып. Сапар өзі келіп айтыр? Иә, Сапар келіп түсіндіріп айтқан ғой. Осындай осындай деп зорға айтып. Дегенмен ақ көңіл кісі екен. Ақ көңіл. Сол кісінің құрметіне мына әнді тыңдау керек. Жасұлан Жақсылықовтың сөзіне жазылған Ғаділбек Жанайдың әні Ханзада. Сахнада Ғаділбек Жанай. Ассалаумағалейкум. Наурыз құтты болсын. Біздің ханшайымдарымыз бен ханзадаларымыз. Аман болсын ағайын. Мақтаған елдің қызы жақтаған, мен ханзадам. Үш жұртының сенімін ақтаған, мен ханзадам. Жанымда жүр ханшайым тәтті адам, мен ханзадам. Жүрекпен сүймей жүзік тақпаған, мен ханзадам. Мен ханзаданмын, биік көр мені, сен жаратқанның сыйғы бергені. Қосылған біздер кейіпкерлері ертегіні. Мен ханзаданмын, биік көр мені, сен жаратқанның сыйғы бергені. Қосылған біздер кейіпкерлері ертегіні. Ана жұмақ әкені хан деген, мен ханзадан. Бес күнді құлшылық пен сән деген, мен ханзадан. Жұптасқан орамалды жар менен, мен ханзадан. Жарына сырын айтар ән менен, мен ханзадан. Мен ханзаданмын, биік көр мені, сен жаратқанның сыйғы бергені. Қосылған біздер кейіпкерлері ертегіні. Мен ханзаданмын, биік көр мені, сен жаратқанның сыйғы бергені. Қосылған біздер кейіпкерлері ертегіні. Мен ханзаданмын, биік көр мені, сен жаратқанның сыйғы бергені. Қосылған біздер кейіпкерлері ертегіні. Мен ханзаданмын, биік көр мені, сен жаратқанның сыйғы бергені.
Біздер енді дәстүрді ұмытпай, қызығуды көрсетіп отырмыз. Иә. Қандай атпен болса да. Мешкелер жарысы деген бар ғой, сержан, солай емес пе? Сонда кім мешке? Араны жақ. Жоқ енді ол ойынның аты ғой. Иә, ойынның аты мешкелер жарысы. Сондан Ғаділбек енді өзі сабақ дене сәтімен деп сәтін дәл сізге салып тұр екен. Мешкей деп айтуға аузым бармайды дегенмен дейсіз ғой. Иә, енді өзің біліп тұрсаң. Кіммен жарысады ол? Көрерменнің алдынан жүрек жұтқан азаматтар болатын болса осы дәстүрді қымыз ішкісеген бір шөлдеп отырған. Иә. Кім бар екен? А? Ой, азам. Қос оқ қошемет деп қояйық. А, мына жігітке біраз қымыз ішу керек қой. Ассаламу алейкум. Атыңыз кім болады? Жасұлан. О, Жасұлан. Енді Ғаділбекпен қымыз ішуге дайынсың, а? Түріңе қарасам минералды ішпейтін жігіт сияқтысың. Саусақтарым майысып. Айтпаңыз. Ана алыстан бір құйманыңыз ба? Жәке. Ғаділбек саған. Мен бастап іше берейін ба? Мынау сен қымыз құйып біткенше жаз келетін болды. Мен тартып қалай едім ойымды. Біздер енді халық болып қазір үш санаймыз, сол кезде бастайсыздар. Ғаділбекке тартып кетті, өздерінің әріптестеріне тартып кетті, бүйрегі бұрды деп ойлап қалмаңыздар, сіздермен бірге санайық. Дайын болсаңыздар кеттік. Бір, үш. Жасұланға болатыласы болысып отқан азаматтар, айға Жасұлан десеңіздер болады. Ғаділбекке болысқан кісілер, Ғаділбек! Ай, сау бол, кәріке, кәріке! Үй, айналайын. Ай, Жасұлан. Ай, сау бол! Азамат! Ей, азамат, несібен қалдырма. Несібенді қалдырма. Не оставляй, несі... Ладно, ладно, да, допей, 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 ладно. Ой, ой, мен уже орша сөйлеп отырмын, допей деп. Рахмет, Жанатбек. Болды, енді үйге қайта берсең болады, достарыма. Жанатбек. Ой, сен таратып жүрсің ғой, өзің биелерін соғып қойған адам сияқты. Қымыздың да сұрауы бар. Иә, осы жаңа жылда болатын әнмен әншіге екі билет атайын деп отқан. Ғаділбектің қос тауысқаннан кейін осы жаңа жылдық әнмен әншіге саған төрт билет. Қол соғып қошемет деп қоямыз Жасұлан бауырымызға, Ғаділбекке. Жыл құтты болсын ағай, рахмет. Ғаділбек жаңай. Рахмет. Біздің той, біздің мереке, біздің наурыз осындай азаматтарымызбен көрікті. Иә. Шампан көтерген жоқ, осылай қымызбен жарысқан жақсы ғой. Қандай тамаша. Қымыз қырық ауруға ем деген. Сержан, бір жігіт наурыз мерекесін пайдаланып қызына сөз айтыпты да. Жаным депті. Мен сені Ләйліден де, Мәжнүннен де, Баяннан да, қыз Жібектен де жақсы көремін депті. Сөйтсе қыз айтты, ох оңбаған, сен маған дейін сонда төрт қызбен жүргенсің ба деп айтады дейді. Маған мынау әннің аты қызық болып тұр. Әннің аты маған ұқсайды дейді. Жоқ, онда мен тыңдамай ақ қояйын, саған ұқсаса. Жоқ, әннің аты. Әннің аты маған ұқсайды. Әні бар ғой, міне, әннің сөзін жазған Қайнар Алагөз. Әні Қуаныш Құрманбаев дейтін бауырымыз екен. Онда мен тыңдаймын. Оны үйткен тамаша әнші қызымыз, қарындасымыз айтады сахнада. Ерке Есмахан. Hey!
Наурыз құтты болсын. Баласы әкесінен сұрап отыр дейді. Әке, сіз қай жақтансыз деп? Атыраудамын деп. Мамам қай жақтан деп? Қостанайдан деп. Ал мен қайда туылғам деп? Алматыда деп. Сөйтсе баласы айтады дейді. Охо, үшеуіміздің кездескен жерімізді қарасаңшы деп айтады. Балада тапқыр екен, ә? Сенің енді не айтқың келгенін түсіндім. Қазақта қыз сыңсып айтып ұзатылса, оны туған жұрты, ел жұрты, ата-анасы әндетіп ақжолға салған. Мысалға, қазіргі орындалатын халық әні үрей-ай, дәл сондай көріністі көз алдымызға алып келеді. Халық әні үрей-ай, орындайтын Шәба Әденқұлқызы. Қошеметтеріңіз. Қыз кетеді әттен ұруға, айхой арман дүние дейді. Қандай тамаша әне мысалға? Әрине тамаша. Айтпақшы осы Сержан деймді, жаңа жылда осы жазираны, қоңырдағы жазираны шығарып салдық. Құтты орнына қондырдық. Қыз мұраты кету. Иә, сол мұраты жету. Осы жазираның орнына қоңырға қыз табылды ма? Кастинг жасап ізделіп отыр еді соны. Жоқ, табылды. Келді. Оо, дұрыс болды. Қазір көреміз ғой. Ой, Құдай қаласа көреміз. Жақсыны көрмекке. Иә, қадірлі ағайын. Қазір қоңыр тобына келген қарындасымызды көресіздер. Иә. Көрімдігін маған бересіздер. Болмаса мына концерттен кейін беруге болады деймін де.
Ана киви кошелек нөмірім 701-788-1041 деп. Оны да айтып қойсалай деп отырмын да. Ұмытқанбасын деп. Жоқ, Жанатбек. Аз берген қалар ұятқа, көп берген жетер мұратқа деген нелер де бар. Ең көрімдіктің үлкені ол жұрттың қошеметі, елдің ықыласы. А көрімдіки бывают разные. А? Көрімдіки бывают разные. Жоқ, біз үшін міне осыдан артқан көрімдік бар ма? Көрейік. Көрейік, ендеше қарсы алыңыздар Нұртуғанның термесімен сахнада Қоңыр тобы. Ия, мерекелеріңізбен. Жоқ, Сержан, мен көрмеппін арасында. Мен бүгін көріп отырмын. Көр. Атын естідім Гүлзат деп. Ия. Көрерменіңіз көп болсын, тілеулестеріңіз көп болсын. Сізге ақ жол мерекеңізбен. Гүлзат қайтып отырмын. Ия. Вот это я двоих знаю откуда. Он Жамбульский, он Чимкенский. Сама откуда будешь? Ой, наурызда орысша сөйлеп. Жоқ, я орысша сөйлеп жүрмін. Білмеймін ғой. Білмеймін. Осылай құшағыңыз гүлге толсын дейміз келеді. Рахмет, Қоңыр тобы. Береген құтты болсын, көп рахмет. Ал енді Жанатбек, осы қазіргі орындалатынан соңғы кезде кең таралған әндердің бірі деп естіп, жалпы тыңдарманның сұранысы бойынша десек те болады, бүгін кешке шақырып отырмыз. Хабарың бар шығар, иә? Иә, дұрыс айтасыз. Бұл енді әнді базарға барсаңыз да осы ән айтылып атады, үйге келсең де, автобусқа мінсең де, радионы қоссаң да, тіпті енді қалжың үшін айтуға болады, үтікті қоссаң да осы ән болады. Қай жерде колонка бар, дыбыс шығатын жер бар, сол жерде тек қана осы ән. Ерболат Қарақойшының сөзіне жазылған Мерхалил Махмудовтың әні болайық бірге сахнада Қуандық пен Альбина.
Әй сұлу қыз қағын қала, көңіл алы саған қара. Енді жібермеймін оңай. Тілегіңіз тағы дос беген, жүрегіңіз әлі бос беген. Кешіктім бе қалай, білемін қалай. Тілегіңіз тағы дос беген, жүрегіңіз әлі бос беген. Кешіктім бе қалай, білемін қалай. Сері жігіт болшы абай, сендейлерді көргем талай. Сәл-сәл асақпаңыз олай. Жүрегіміз кілтті жұмбақ қой, ұнашы сізге қымбат қой. Өз еркіңе қарай, ашасыз қалай. Жүрегіміз кілтті жұмбақ қой, ұнашы сізге қымбат қой. Өз еркіңе қарай, ашасыз қалай. Ғашық алам оңай жолы керек, ғашық адам солай болу керек. Бір арманға күндей толу керек, екі жүрек бірдей соғу керек. Көзіңізді шатқа сыйламай, өзіңізді босқа қинамай. Айырылмай мүлде болайық бірге. Көзіңізді шатқа сыйламай, өзіңізді босқа қинамай. Айырылмай мүлде болайық бірге. Енді құрметті көрермендер, біздің осы Альбина осы әнге дейін де әлеуметтік желілер арқылы танылған. Қазір енді сөзімізге дәлел болсын, назарларыңызды экранға аударсаңыздар. Көзіңді аңсап өтеді көктем өтер күн. Аңсаумен өткен өмірге мынау нетер ме? Көрсем деп шіркін іздеген мәңгі бір-бірін. Көк аспандағы ай менен күнде екенбіз. Жаным ау менің жалама тақын тұмарсың. Жалғанда жалқы жабығы жерден шығарсың. Онасында.
мына түсінбедім. Бұл видеоны не үшін беріп отырсың сен? Жоқ, мына Альбинаны осы мына балалары оңайлықпен ұйықтамайтын ата-аналар іздеп жүр екен. Соған не қарсы емессіз ба, телефоныңызды бере берсек? Балабақшадан іздеп отыр сізді. Директор қып қоямыз дейді балабақшаның. Келісім, үйретемін. Ұйықтатады екенсіз. Қуандық пен Альбина, қошеметтеріңіз. Берекелеріңіз құтты болсын. Құрметті ағайындар, тағы да естеріңізге сала кетейік. Бүгінгі кешімізге демеушілік көрсеткен үшін Алматы қаласы әкімдігіне алғысымыз шексіз. Қошеметтеріңіз. Көктем келді, көл көсір шуақ құрып, қыс барады қиылып, жылап тұрып, шатырында үйлердің наурыз жүр, мұз көрпесін ақпанның лақтырып. Биылғы келген наурызбен бірге Mozart Live жобасының жеңімпаздары, Mozart тобының ізбасарлары ән мен әншіге алғаш рет сахнаға шығып сіздерден бата алмақ. Қалқаман Сариннің сөзіне жазылған Ерген Әйтімбетовтің әні «Бір бақыт». Сахнада Mozart тобының жаңа ізбасарлары. Қошеметтеріңіз. Бір бақыт болады, жарық күнде, бір бақыт болады.
Құтты болсын жігіттер. Шабытым келгенде шырқырат. Бір өлең шығаратын осындай бір шабыт келгенде бар. Аха. Жанатбегі жақсы қандайды, айтқан бір тілді алғайды. Сержаны жақсы қандайды, айтқан бір тілді алмайды. Осылай. Жағым менің талмайды деп. Мынауың таза ұрлық қой? Қалай ұрлық? Көзім бақырайтып қойып, көршінің қорасына түскеннен жаман ғой мынау. Қалай мынау? Ұрласаң мен нені ұрла? Жанатбегі жақсы қандайды, айтқан бір тілді алғайды. Майлықожа атаңдан ең бір тіпті болмаса менінен ал. Сорлының ұрлығы да сүйкімсіздігін. Қалай қалай? Сорлының ұрлығы да сүйкімсіздігін. Сонда ұрлықтың сүйкімді сүйкімсіз бола ма не? Сенің мақалдарың қызық әйтеуір. Ең жан қысылғанда шыққанда шырылдап кеттім ғой. Түйеден алып түскен мақалдар сияқты. Жоқ, сен ұрласаң дұрыстап ұрла. Ұрлай алмасаң түп нұсқасын тыңдап рахаттан хабарла. А, кешіріңіз. Майлықожаның термесі Жанарай Жанова. Әй. А, кешіріңіз. Майлықожаның термесі. Майлықожаның термесі орындайтын Жанар Айжанова. Армысың ата же қари елімнің шежіресі дарьялар армысың аға жеңгей белестерім ақылшы маған берген кеңестерім армысың құрбы құрдас жолдастарым өзімнің бір қойнаған құрдастарым осындай достарымның тойларындай өзімше осылай бір деп қылығына тоймайды анасы жақсы қандайдай қамқорлығы таудайды қалқам деп шықса алдыңда кеудеңде қайғы қалмайды ағасы жақсы қандайдай алдыңда асқар таудайдай жақсы қандайды айтқан бір тілді алғайды ақыл менен іс істеп етіңе күйе салмайды қарындас деген мейман дос сірәда қапы қалмайды қиын істесе басыңа туысқан қамын ойлайды жеңгесі жақсы қандай шаршап бір келсең жұмыстан төсегін қамың салғайдай келіп тұрса ашуың айналайын мырзаш деп басынан сипап алдайдай ағайын жақсы қандайдай туысқандық қалмайды жездесі жақсы қандайды әкеден кемі болмайды жиені жақсы қандайдай бөліп бір жеген нандайды тағасы жақсы қандайды үзілген жерді жалғайды осының бәрі бар болса есенде аман сау болса айналайын жақсылар бағды әулеткеніп басыңа өз оралып қондайма мынау термеде, мынау айтылған шығармада бүткіл өсиет, бүткіл ақыл-нақылдың бәрі жатыр ғой, Құдайға шүкір. Құдай қаласа. Құдайға шүкір. Мынау Құдайға шүкір дегеннен шығады, өзі қазір Құдайға шүкір, мұсылмандыққа бет бұрып келе жатырмыз ғой. Бір жігіт аптекаға барыпты, дәріханаға. Сондай бір сақалы өскен, тақуа жігіт екен енді. Уағызда көп айтады, уағызда көп тыңдайтын болу керек. Сөйтіп келіпті де сатушыға ассалаумағалейкум рахматулла баракату депті. Саламатсыз ба деп, сізге не керек десе, сіздерде не бар ма? Глазолин бар ма деп айтады дейді.
Үйрен қоңғы, үйрен қоңғы. Содан кен ана кісі де бізде бар депті да, амин деп беріп атырды. Осы таппайтын жоқ сен негіз. Енді естіген байдып отырмын. Анаңа қоңырау шалдың ба? Иә, өткенде звондағам. Осы қашан звондадың? Өткенде бір звондап, әкем бәрі отыр екен үйде сон. Жоқ, анаңа қоңырау шалдың ба? Әннің аты. Әннің ой бұрмай, әннің де неше бір түрлері болады ғой, анаңа қоңырау шалдың ба? Көршіңе скиді деттің ба деген әнім шығатын шығар жақында. Жоқ, енді ол жаңа ақыл-нақылға толы. Анасына қоңырау шалып тұр ма? Бұл әннің сөзін жазған Серікзат Дүйсенғазы дейтін ақын бауырымыз, әні Асқар Жайлыбаевтікі. Сахнада Райм Вайс. Әлдейін айтып тербеткен, тәрбие беріп жүргіктен. Анаңдай асыл адамды табарсың қалай жер бүктен. Қадірлеп әппәк жаулығын, тағдырдың тартқан тау жүгін. Ауылда қалған анаңды білдің бе аман саулығын. Кетсең де шал Сержан, енді мұна әз Наурызда өзіңіз білес, 14-ші Наурыздан бастап олады, батыс жақтан бастап олады, неге жалпы сол көрісу деген жақсы дүние деп ойлайын. Өйткені жылдан аман есен шықтыңыз ба, жас қосыңызбен деп көрісіп отады. Неге осыны біз осы көрісуді қолға алмайсыз? Ол күні жұрт жаппай көрісіп, өкпе назы болса кешірім сұрап, оның бәрін ұмытып, бір-бірінен кешірім сұрасқан. Менен кешірім сұрап қалуыңа болады бүгін. Кешім сұрамасам да... Кешім сұрауға дайымын ба? Кешім сұрамасам, не үшін кешім сұрайым, көрсе салайын да болды ғой. Салайын ма? Иә. Бір түрлі емес пе? Құрдан көр? Жоқ, енді мына
Жасыңа жас қосу. Жас қосуым мен. Ұлы соған болсын. Жанұямыз еліміз аман болсын. Қандай тамаша. Тамаша. Жақсы тілек, жақсы тілек жарымырсы деген. Көрсі күні құтты болсын. Ринат Зайдовтың сөзіне жазылған Адриан Ставянның әні Әгугай. Немене дедің? Ринат Зайдовтың сөзіне жазылған Адриан Ставянның әні Әгугай. Сонда Адриан Ставян Әгугайды қайдан білет деймін? Мен қайдан білем? Оп, Адекен Ставян. Оны Бүркіт пен Айшадан сұрау керек. Сұрайық білетінлерден. Сахнада Бүркіт пен Айша. Наурыз құтты болсын. Сержан, осы сағыныштың неше түрі болады? Сағыныштың түрі болу үшін еді? Мына әннің атына қарап ойланып қалдым да, түнгі сағыныш деп аталады екен. Сол ойлаймын да, сағыныштың түске дейінгісі, түстен кейінгісі болмасында, жарнамадағыдай до и после деген
Жоқ, енді ол бір жай ақынның, автордың қаламынан туған, бір қиялдан туған ән шығар енді. Әннің аты «Түнгі сағыныш». Оны авторы Бауыржан Есебаев. Сахнада жас әнші Айжан Қозыбай. Қошеметтеріңіз. Сержан, тағы да бір әңгімесіме түсіп тұр. Осы бүгін бірақ жақсы-жақсы әңгімелерсің деп тұр. Иә, сонда бір ауыл туралы, ауылға барғанда балабақшаға бір кісі барыпты да, со тәрбиешіге айтып отыр дейді, келіп баласын алып кетейін деп отса, сіздің балаңыз қайсы депті тәрбиеші. Сіз ой, қайсыдеріңіз бар ма, біреуін бересің, шертен қайтып әкеп беремін деп отыр дейді. Қой. Сенің ауылыңда, иә? Иә, біздің ауылда. Қызық. Бірақ неге айттың оны? Жоқ, ауыл есіме түсіп кетті де, содан кейін айтып отқаным ғой. Ауыл сағындым, ауылға жете алмай қалған біраз. Онда ауыл туралы ән тыңдау керек. Иә. Назерке Семейдің сөзіне жазылған Батыр Байназаровтың әні «Ауылым» сахнада. Ринго тобы. Кештері ауылымның ай,
сендегі әрбір күнім ай, уай. Ахол, дари-дари-дай. Ахол, дари-дари-дари-дай. Ауыл деген берекелі бақыт мекені. Жеткіземін қалайша сағынышымдай, ауылыма арнаған әнім досымдай. Ауылыма арнаған әнім Сержан, есінде ме осын? Наурызда ауылда дегенде апаларымыз ертіп алады қасына. Есінде болса бір католиктер болушы еді, көк католиктер. Жасыл, көк, сары, ұстайтыны темірдің ішінде ағаш қаптап қойған. Бала кезімізде. Шиқ, шиқ, шиқ етіп алып, апаңнан қалмайсың. Бір үйге барасың, тойы наурыз көжен ішесін, католикке толтырып береді үйге келесің де, тегенеге бір аударасында келесі рейске кетесің. Ана үйге, иә? Ана үйге, тасы бересің, талмайсың. Әр үйге барған сайын, сол бір деппен іше бересің ғой тағы да. Қарның айналып кетесіз дейді, бала тойғанын білмейді деген рас екен ғой. Шіркін. Қазір сол мысалға сол бір католикпен кейде бір сондай бір соны сағынасың, сол бір қайта келмес кезі сағынасың. Католик тұрмақ түгілі, сол католикті шығаратын зауытта жауылып қалған сияқты ғой қазір. Дұрыс айтасың. Иә, есіме түсіп отыр. Тамаша. Ауылдың іші абыр сабыр, әр үйде мереке, ішуге де жетеді, алып кетуге де жетеді жаңағы. Осы наурыздың құрметіне бір жақсы ән тыңдайық. Тамаша әнмен келіп отқан қарындасымыз бар. Әннің аты «Соңғы вальс» сахнада. Маржан Арапбаева. Қайырлы-кеш Алматы. Мереке құтты болсын, наурыз құтты болсын. Соңғы вальс, мұңға батып ойлана. Соңғы
ән мен әншіге демеушілік көрсеткен Алматы қаласының әкімдігіне тағы да бір алғысымыз. Көктем жақсы. Кеше ғана мысалға 8-ші Наурыз қыз-келіншектердің мерекесі болды. Аналарымызды, әжелерімізді, қарындастарымызды құттықтап бір марқайық болдық. Иә. Ол мерекеңде орны бөлек. Иә, әрине, әрине. Көктемнің бәрі тек қана мерекеге толы. Сол бір ағамыз 8-ші Наурызға жеңгемізге сыйлық сыйламаған болу керек. Сасқаннан айтты ғой. Негізі 8-ші Наурыз 8-де ма, 9-да ма депті ғой. Ағамыз ба? Сыйлық бермеген болды. Бұл кісі сен сияқты болды ғой шамасы. Наурыздың ән шашуын шашатын алдымызда жез таңдай әнші қыздарыңыз келіп отыр. Халық әні желкілдек сахнада Айгүл Қосанова. Мына Сержан енді Наурыз сайын менің енді ақындығым кемелденіп, шабытым Шалқар теңізде асып-тасып төгілетін бір кезі бар ғой, білесің ғой. Ауыл туралы айтып атым, туған жер туралы айтып атым, шабыт кеп тұр. Жанатбектің шатпағы, туған жердің батпағы. Жоқ, сен олай деме. Сен олай деме, тыңда. О, туған жер! Төсіңде аппақ, аппақ мақта тергем. Мен оны телешкаға емес, қапқа тергем. Мақта қызға ауылда ғашық болып, келіншекті алдым ғой басқа жерден. О, туған жер, мен ауылда мақта тергем. Болды. Оны телешке емес, қапқа тергем. Жоқ, болды. Осылай, кете береді осылай. О, туған жер деп. Сен мен не айтқым келіп тұр? Енді ауыл туралы айтып отырмын ба? Ауылға бір жете алмай бір ауыл туралы. Жақсы, айтыңдас... сен өзі... Туған жер туралы ән тыңдасақ болады ма? Иә, сен ақын емес ақынсың. Түсінбедім. Ақын емес ақынсың. Ақынсың деп тұрмын да енді. Негізінде туған жер туралы шығарым мынандай болады. Қазір қара. Оразбек Қиынбаевтың сөзіне жазылған Шоқан Уәлиханның әні Туған ел сахнада Мөлдір Әуелбекова.
жақсы әндер. Жылғысы секілді. Жылы жақау шық бітеді, сөйін көктем келгенде қайттан келеді. Жақсы әндер өзі жаңарып, бұрын хит болған әндер. Қайттан айналып-айналып хит болып тұрады. Бүгін бір сонда әнді тыңдағымыз келіп тұр. Сен мына теңеуіңнің қызығы екен өзі. Бұрын үйрек болған, бүгін қайта үйрек болып тұр деген сияқты ма, бір деген айтып тұрсың ғой сен. Жоқ. Мен кімді сап? Жоқ, сол менің ол пәлсапамды түсіну үшін саған көп уақыт керек. Ал мына әнді алдымен тыңда, сонда түсінесің. Серік Қалиевтің сөзіне жазылған Арман Дүйсеновтің әні «Бақыт таңы». Сахнада Тоқтар мен Бейбіт. Көрді ғой, Жанатбек, әр жыл өз жаңалығымен келеді.
Мысалы, бүгінгі кешімізде де тағы да бір жаңалық болайын деп тұр, Сержан. Иә. Қазақ айтпақшы, ұяда не көрсең, ұшқан соң ұшқанда соны ілерсің дейді. Қазір Гүлбала Абуованың сөзіне жазылған Мәди Рымбаевтың «Біз біргеміз» деген әні шырқалады. Сахнада жас әнші Мәди Рымбаев және Қазақстанның халық әртісі Роза Рымбаева. Мамасы екеуіне арнап жазған әні «Біз біргеміз» дейді. Шынында да біз бүкіл жан ұямыз бенен бірге осы сахнадамыз. Өкінішке орай папамыз ерте кеткен болмаса, қалғанымыз барлығымыз сахнадамыз. Оны өздеріңіз білесіздер. Енді, балам бара ғой, енді үлкен ұлыма көшейік. Үлкен ұлым да осы 8-ші наурыздың алдында маған музыкалық сыйлық жасады. Жарасты жан ұя деген ән жазды анасына арнап. Сөзі Абдрахман Асылбектікі. Жарасты жан ұя болайық барлығымызда. Жарасты жанұя өмірдің қызығы, тұрмыста табысты көңілдің түзуі, арманға асыл
сенемін мен. Бақыттың бастауы бірлікті жанұя. Үйінде қар болса ақылы дария. Қадірлі көрермен, биылғы наурыз осындай өте әдемі кешпенен басталып атыр. Сондықтан бақытты күндеріміз көп болсын. Жанатбек, биыл қазақ әнінерінде айрықша үлкен мерейтой. Олай дейтініміз, ән әлемінің абызы, қазақ ән өнерінің аңызы Нұрғали Нүсіпжанов ағамыз 80 жасқа толып отыр. Өз елінің ардақтысына айналған аңыз ағамызды орнымыздан тік тұрып қошеметпен қарсы алсақ жарасат шығар. Сахнада Нұрғали Нүсіпжанов. Мыңдаған замандардан бері ата-бабамыздың тойлап келе жатқан жаңа жылы Наурыз құтты болсын.
берекесін әкелсін, шаттығын, шапағатын, амандығын әкелсін елімізге. Мәңгілікке жол тартқан еліміздің көші көлікті дендері сау болсын. Өз елімді тыңдаңыздар. Келгенде жырыма қосып жүремін. Төрімдеп менің, жерімдеп менің, соғады мәңгі жүрегім. Ау, тілегі сендер, тілегі сендер, тілегі сендер бұл елдің. Мазағы сендер, мазағы сендер, ажағы сендер бұл елдің. Ақпүмбет астаға, асқарға өрдеген жалында жастаға жүлдені бермеген өз елім менің, өз өгім менің жырымба қосып жүремін. Төрім деп менің, жерім деп менің, соғады мәңгі жүрегім. Ау, тілегі сендер, тілегі сендер, тілегі сендер бұл елдің. Назары сендер, базары сендер, ажары сендер бұл елдің. Бозылмас қабалы батыры уақыттан кербеген сабалы бесігін бақыттан өз елім менің, өз өгім менің жырымба қосып жүремін. Төрім деп менің, жерім деп менің, соғады мәңгі жүрегім. Ау, тілегі сендер, тілегі сендер, тілегі сендер бұл елдің. Мазары сендер, мазары сендер, ажары сендер бұл елдің. Нұрғали Нүсіпжанов. Нұрғали аға, 80 жылдық мерейтойыңызға інілеріңіз, бауырларыңыз сізге шапан жабайын деп отыр. Ал, Тоқтаржан, сізге де осы мұрағамыздың жолын берсін дегіміз келеді. Нұрғали аға, рұқсат етіңіз мынау. Ұлыстың ұлы күні бел көтерді. Бел көтерді де. Сізге табыстаймыз ау. Оны соң болсын ағай. Ақ мол болсын, Наурыз құтты болсын. Әнмен әнші жасасын.